Өзім айтамын, кел қасыма. Мен есімім Каримова Назира, көпбалалы анамын. Осы Салихалы ұрпақтан январьдан бастап азық түлік алып жатырмыз. Ол азық түліктің себетіне картошка, морковь, ұн, май, жұмыртқа, шай кіреді, өте керекті заттар кіреді. Үлкен көмек беріп жатыр бізге. Ай сайын кәдімгідей бізге көмек бұл продукты. Шынын айтқанда, продукты вообще алмаймыз. Ай сайын осы продуктыны қолданып жатырмыз. Бәрі беріледі, ішінде бәрі бар. Осы продукты арқылы үнемдедік. Участок алдық, жер алып жатырмыз. 6 соттық жер алдық. Бұл продукттың өте көмегі өте зор. Ай сайын бізге кәдімгідей көмек болды. Міне, осы ай сайынғы осы продуктыдан үнемдеген ақшамызға алып атқан жеріміз міне осы жер, 6 соттық жер. Времянканың орын, фундаменті бар. Алла қаласа, времянканы саламыз. Болашақта үлкен үй саламыз деген үмітіміз бар. Ар жақта үлкен үй саламыз бала шағамызға. Газ келіп тұр, газ тартамыз, су тартамыз, аманшылық болса бәрі. Енді тағы не істейміз? Келесі жылы бұйырса осы үйді бастаймыз деген үмітіміз бар. Болат ағайға үлкен рахмет. Ол кісіге үлкен денсаулық тілейміз. Отбасымызбен осындай қаншама адамға көмек беріп жатыр. Алғысымыз шексіз, денсаулығы мықты болсын, Алла разы болсын, екі дүниенің рахатын көрсін.